Қазіргі кезде енді осы адал кәсіпке қатысты. Бізде бауырларымыз бар, алтын, күміспен айналысатын. Оларға да қатысты мынандай бір мәселе бар, оны біліп жүруіміз керек. Негізі, күміс, алтын деген нәрсе бұл ақша. Негізінде ол ақша. Жалпы, негізгі бағанағы заңға қайтатын болсақ, өз кез келген мемлекеттің, мысалы бағана қанша ақша шығарды, сол ақшаны жабатын бағанағы алтын қоры болу керек негізінде. Ол қағаз өз алдына әшейін бір құны бар нәрсе емес. Оны жауып тұратын мына жақта негізінде алтын болуы керек. Оны кейбір мемлекеттер өкінішке орай бұзып, соның себебімен қазір әлемде қандай проблема болып жатыр. Яғни күміс, алтын деген нәрсе бұл ақша. Жалпы сіз күміс сатып алып жатқан кезде, ақша бағанағы алтын сатып алып жатқан кезде, сіз яғни бұл жерде ақшамен ақшаны ауыстырып жатсыз. Сіз бағанағы нан сатып алғандай, ұн сатып алғандай зат сатып алып жатқан жоқсыз. Бізде ақшамен ақша ауыстыру мәселесінде ғұламаларымыз айтады. Жалпы Пайғамбар саллаллаһу алейхи уасалам хадисі бар. Иза таттахадал джинсан, екеуі бір жыныстан болатын болса, онда мислам би мисл ва ядан би яд деді. Яғни екеуінің мөлшері бірдей болу керек және қолма-қол болу керек. Қолма-қол болу керек. Мысалы, кейбір жерлерде көреміз. Адамдарға майдалау, майда ақша керек жерде ақшаны ұсақтап беру керек, бағанағы уақыттап беру керек. Ұсақтап беру 10 теңге немесе 20 теңге деп қояды. Яғни сен барып маған 500 теңгені майдалап берші десеңіз, сіз оған қанша беруіңіз керек? 520 теңге беруіңіз керек. Былайша айтқанда ақша мен ақша ауыстырылды, бірақ ол үстінен не алды? Қосымша ақша алды. Бұл не болып есептеледі? Риба болып есептеледі. Риба болып есептеледі дінімізде. Ал енді екі түрлі ақша болатын болса, онда «Идахталаф әлджинсан хаядан бият» дейді. Шариғаттағы ереже, Пайғамбар саллаллаһу алейхи уасалам хадисі бар, оның байланысты. Егер екі түрлі жыныстан болатын болса, мысалы, доллар мен теңге дейік, рубль мен евро дейік, ондай болатын болса, яғни тең болуы шарт емес, бірақ қолма-қол болуы керек дейді. Сондай, яқ, мысалы, алтын мен алтын, егер бір екеуі алтын болатын болса, мынау дубайский алтын, мынау мынандай алтын деп, оның сапасы төмендеу, сол шыннан көбірек, мынаны азырақ деген нәрсе дінімізде оған рұқсат жоқ. Және сондай-ақ, егер күміс пен алтынды ауыстыратын болса бір-біріне, онда қолма-қол болуы керек. Қолма-қол болуы керек. Мысалы, сіз біреуге барып, біреуден доллар сатып алмақсыз. Сіз теңгені беріп қойдыңыз, ол айтты, доллар үйде еді, кешке беремін десе. Бұған шариғатта рұқсат жоқ. Кешке дейін курс өсіп кетті, сонымен не болады? Сен берген ақшаң неге жетпей тұр, қазір курс өзгеріп кетті деймін, қалай болады? Жалпы дінімізде, яғни екі түрлі ақшаны бір-бірімен ауыстырған кезде, ол қолма-қол болуы керек. Қарызға кейін берем деген нәрсе жүрмейді. Бізде осы саудада жүргендер, алтын жүзік сататындар, сырға сататындар, бағанағы мойынға тағатын алқа сататындар көбінесе затты қалай алады? Өткеннен кейін ақшасын беремін деп алады. Реализация қалады. Бұған шариғатта рұқсат бар ма? Жоқ, бұған шариғатта рұқсат жоқ. Бұған шариғатта рұқсат жоқ. Неге? Өткені алтын күміс ол ақша. Алтын күміс ақша. Кейбір ғұламаларға не айтады? Егер дейді, негізгі ол жердегі нәрсе алтын болмаса, алтын әшейін бір үш бағанағы аз ғана бір бөлігін құрайтын болса, үштен бірден аз болатын болса, бағанағы сондай кезде болады дегенді айтады, басқа екінші жағы есепке алынады деген секілді. Бірақ басым көпшілік ғұламалар оған рұқсат емес дейді. Бұл неге түсіп жатыр? Бұл рибан насиа. Рибан насиа деген яғни бағанағы кешіктіру рибасы. Шариғатымызда кешіктіру рибасы деген бар. Сондай рибаға кіріп кетеді. Яғни шариғатымызда бұған да рұқсат жоқ.
Олай істеп жатқан бауырларымыз болатын болса, яғни ол білсе де білмесе де харамға түсіп жатыр. Бұл нәрседен де ұзақ болу керек. Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.